Сәлем досым, бүгін мен саған медицинада оқудың қаншалықты қиын немесе оңай екендігі туралы айтқым келіп тұр. Егер сен биыл оқуға тапсырайын деп жатсаң, видеоны соңына дейін көр, каналға тіркеп, лайк басып, комментарий қалдырсаң, мен қатты қуанып қалар едім. Ал енді басынан бастайық. Медицинаға түсу ол оңай емес. Бұл жерде өте жоғарғы балл, өте жоғарғы білімділікті талап етеді. Ал егер сен оқуға түсіп кетсе, мен сені құттықтаймын. Сен жарайсың. Сен ақылдылардың, білімділердің ортасындасың. Және өзің де білімдісің, ақылдысың. Оқуға түстің, бірінші курс болдың. Бірінші курс кезінде сенің мамандығыңа қатысты пәндер санаулы ғана болады. Ал қалған пәндер, ол сенің мамандығыңа бір қатты қатысы болмаса да, сен оны оқуға міндеттісің. Бұл пәндер өте оңай болады. Және сен осы пәндерден жақсы балл алатын болсаң, бұл сенің дипломыңа қатты көмек етеді. Ой, бұл оңай ғой деп, оны қалдырып қойға болмайды ол пәндерді. Тіпті қарапайым физкультураның өзіне сен яғни 95-тен жоғарғы балл алуға тырысуың керек. Өзің де білесің, медицинада оқу оңай емес. Оған сабырлық керек, төзімділік керек, білімділік керек. Егер сен дәрігер болам, бұл менің мамандығым деп шешкен болатын болса, онда сен күні-түні оқуға дайын болуың керек. Психологически барлық жағына сен соған дайын бол. Және саған айтатын тағы бір кеңесім, сен оқу кезінде басқа адамдардың сөзін құлағыңа ілме. Сенің алдыңда кездеседі міндетті түрде. Ой, әлі оқып жүрсің ба? Сенің зарплатың төмен ғой деген сияқты. Бұл сенің мамандығың емес. Тіпті білесің ба, саған сабақ беретін мұғалімдердің өзі айтады. Ой, қойшы, неменесіне дәрігер болдыңдар? Дәрігер болу оңай дейсіңдер ма сендерге? Жалақысы аз. Ондай сөздердің ешқайсын естіме де, тыңдама да, көңіліңе алма. Дәрігердің жалақысы ол дәрігердің білімділігіне байланысты. Егер сен мықты дәрігер болатын болсаң, онда сенің жалақың соған лайықты түрде өте жоғары болатын болады. Және білесің ба, дәрігер болудың үлкен плюсы. Сен оқу бітіргеннен кейін жұмыс іздеп, қиналып, маған жұмыс жоқ деп әуре болмайсың. Бұл өте сұраныстағы мамандық. Және дәрігерлердің жалақысы қазіргі таңда күннен күнге жоғарылап жатқандықтан сен қорықпа жалақы жағынан. Сосын саған айтатын тағы бір үлкен кеңесім, оқуға түскеннен кейін ешқашан өкінбе, мен не үшін бұл оқуға түстім деп. Бұл саған оқуыңа, дамуыңа қатты кедергі болады. Оқу ол стресс. Былай айтқанда, сен оның үстіне тағы да стресс қосатын болсаң, сенің дамуың қиын. Қыздарға бір ерекше кеңес айтқым келіп тұр. Сен оқуға түсетін болсаң, міндетті түрде ойлан. Яғни дәрігер мамандығын таңдасаң, бұл менің мамандығым ба деп. Өйткені өте ұзақ жыл оқу, 9 жыл. Сен сол 9 жылдың ішінде тұрмысқа шығасың, балалы боласың, декретте отырасың. Ал отбасыменен оқуды қатар алып жүру өте қиын болады. Сондықтан ата-анам айтты екен деп оқуға түсе салуға болмайды. Бұл сенің өмірің. Видеоны соңына дейін көргеніңе рахмет. Биылғы емтиханыңа сәттілік тілеймін.